Сәлем, менің атым Иманғали, мен 4 жастамын. Абай Құнанбаев. Күз. Сұр бұлт, түсі суық қаптайды аспан. Күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаны ма, тоңғаны ма, жылқы ойнап бие қасқан, тай атысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай. Жастар күлмес, жүгірмес бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Қыз. Қыз ақ киімді, денелі ақсақалды, соқыр, мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық басқан жер шықырлап келіп қалды. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Сенер кірпіш денеге, кетігін тап та бар қалан. Ғылым таппай мақтанба, өнер таппай баптанба, құмарланып шаптанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен ғашық бол, бес нәрседе асық бол. Адам болам десеңіз, өтірік, өсек, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ. Бес дұшпанын білсеңіз: талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым, ойлап қой. Бес ат көнсеңіз.